Ырғызбай кесенесі. Ырғызбай Досқанұлының кесенесі Шығыс Қазақстан облысындағы Кіндікта ауылына баратын жолдың бойында тұр. Ел арасындағы аңызда Ырғызбай Досқанұлы тамыр ұстап аурудан анықтай білген. Өзі сынықшы, дәрілік шөптермен түрлі ауруларды емдейтін қасиет қонған әулие адам болған. Ырғызбайдың киелі мекенінде болған адам бүкіл ауруынан құлан таза айығып, сауығып қайтқан. Бұл жер біз үшін қасиетті. Күршім ауданындағы қиын кері шатқалы. Қазақстанда өзінің табиғи болмысымен адам таңғаларлық жерлері өте көп. Солардың бірі Қазақстанның шығысында орын тепкен қиын кері шатқалы. 300 гектар жерді алып жатқан ерекше табиғатты қиын кері шатқалы шетелдік туристерді тартатын зор әлеуетке ие. Ұлан ауданындағы Аблайкит ғибадатханасы. Ол 17-ші ғасырға тән Будда монастыры болып табылады. 1654 жылы негізі қаланған ғибадатхана ғылыми ортаға ежелден белгілі. Осыдан 200 жыл бұрын Аблайкитте бума қағаздардың көп болғаны соншалық, 10 атқа тиеп әкету мүмкін болмаған. Өкінішке орай, ол қол жазбалар қазіргі күнге дейін сақталмаған. Мұзтау шатқалы, басын қаршалған мәңгі мұздықтар мекені. Мұзтау Қазақстан-Ресейдің шекарасы түйіскен тұста орналасқан. Киелі мекеннің қойнауы аңыз бен тарихқа толы. Көк тәңіріне табынған біздің ата-бабаларымыз Мұзтауды береке мен молшылықтың тәңірі, Ұмай ананың киелі мекені санаған. Бүгінгі күнге дейін бұл жерді халық ерекше құрметтеп кие тұтады. Семейдегі өлімнен де күшті монументі. Семей ядролық полигонда ядролық және термоядролық 456 сынақ жасалған. Ашық ауамен жер астында жарылған ядролық зарядтардың қуаты Хиросимаға тасталған атом бомбасының қуатынан 2,5 есе көп болатын. Ядролық жарылыстардан 500 мыңнан аса адам зардап шекті. 1991 жылдың 28 тамызында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойып, ядролық жарылыстар бір жола тоқтатылды. Бұл әлемдік дәрежедегі адамзат тарихындағы маңызды оқиға болатын. Семейдегі өлімнен де күшті монументі бүгінде ядролық жарылыстардың адамзатқа келген қасіретін баяндайды.